Ах, ё-моё. Ұйқымнан да тұрдым. Бүгін негізі ұйқым жақсы қанды, зор қанды. Неғып төбеден, потолоктан неғып су ағып жатыр, неғып су тамшылары ағып жатыр. Қой, барып грядка өсіп кеткен шығар, барып грядкаларды барып от души жинап келмедік па дейтін. Ё-моё, ей, мына жердің барлығы неғып су вообще? Неғып мына жерде қайықтарынан қоршап тастаған ба шетелдер? Ё-моё, мына жерде даланы ауылда су басып жатыр. В общем, хей, бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Алпамыс KZ. Иә, достар, бүгінгі видеоға қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода біз өзімнің ауылымда, короче, ұйықтап жатып, кеше келдім да қаладан, енді қыдырып, енді далаға барып қарап қалсам, грядка жинауға, даланың бәрі су дейтін. Бүгін бұл қалай болды? Кеше, айтпақшы, кеше түнде, достар, аямай жаңбыр жауған еді ғой дейтін. Ауылға от души жаңбыр жауды. Ана жер уже блок дейтін алыстырса, так что аямай лайктарыңызды басып, арнаға жазылып кетуді ұмытпаңыздар дейтін. Так, мен өзіме тоқта, мына жерден ше терезе ғой. Терезе керек болады. Так. Терезені жауып қою керек еді. Мына неғып былай болып жүр? Ше, ой, астың бәрі земля, грязь болып кеткен ғой. Кәдімгі, давай жабылсыншы мына. Қаяқтың көзін құрта салу керек еді. Так. Так, опа. Йо, мен неғып даланың бәрін кәдімгідей қарасаңыз, ауылдың бәрін кәдімгідей су басып жатыр. Өзіме губка алып алайықшы. Так, өзіме губка алып алдым қазір. Давай, давай, жоқ болыңдар судың барлығы. В общем. Опа. Опа, мына жерге құдайшын. Еще, достар, қарай, жаман мұздай су ғана, сап-салқын су. Давай, ух, мына жер нормально. Е, мына жердің барлығы суды басып жатыр ғой. Ауылды полныйынан су. Что-то қатты жаңбыр жауған сияқты. Не бәлем, мына жердің барлығы неғып су шық. Тоқта дейді, не мына жердің бәрін енді айта алмайсың ғой, прям енді. Мына шетелдерден сұрау керек, ауылдың шетелдері де қаяққа кетіп қалған мына. Че-то, достар, ана жерде мен бункер көріп тұрған сияқтымын ше, бір бедроктан жасалған ше бір. Не, мына сулар кетпейтін су ма, не бәле? Так, мына жерде, ух, мына нелерден де ағып жатыр ғой кәдімгідей. Бәрін жойып тастайықшы. Айтпашы, бізде творческий режим. Йо, бізде YouTube хаусты толығымен су баспаса да су басып тастапты ғой. Еще, так, мен дайындалмағанмын да ғой. Қаяқтан білейін? Так, мына терезелер негізі болмайды. Бізге андай шытынамайтын терезе керек қой. Сынбайтын терезе. Қазір іздеп көреміз мына жерден. Бізде бұлар да болмай ма? Негізі көріп, так. Ақ терезе, по-моему, ақ терезе еді ғой. Так, мына не ақ кәдімгі. Жоқ, негізі бұлар да болмайды. Негізі ведрокпен қоршап тастау керек. Е, иә, бізге осындай қалың терезе керек. Айтпашы, жаңғылдан бері қолымды ұстап отырмын, инвентарымды, бірақ міне бізге просто қалыңдар терезе керек. Ауылды барып шетелдерден сұрап көрейінші. Че-то шетелдерде шықпай кетті. Мына, ё, қай жеріне дейін су басқан? Толығымен ауылды полный су басқан. Ана жерде бір кәдімгі жерді таппайсың ғой. Мына жерлерге де қойып қояйық енді. Міне мына жерде бункер табылды. Ал мен ұшып жүрмін, так, творческий режимінде, креатив режимінде как раз жақсы болды. Ішіне кірейік. Че-то мынаның іші, ё, мынаның іші де ескіріп кеткен, кәдімгі ескіріп. Жетелер қаяққа кетіп қалған ше? Бар, іздеп көрейік. Так, кеттік. Мына жерге қоямыз, так. Осылай. Ал, ух, мына жер су емес, достар, қараңыздар. Мына жер осы су емес. Хоппа деп тауып, так, тауып аласың. Шынында тек ауылда ғана су басқан ба? Басқа жерлерде ғана су баспаған ба, не? Тек біздің ауылда жаңбыр жаумаған шығар енді. Так, дай су ғой. Ох, мына жерде су, ё, әлі ауылдағы суларды кетіріп тастау керек мыналармен. Түрлі-түрлі Әлі мен выживание болмаған ма, жақсы болып дейтін. Ауылға су тасқын от душинан келген ғой мына жер. Қарасаңыздаршы, кәдімгідей жойып тастайыншы мына бәрін. Құдай жоқ болдыңдар. Бұл бізде Lava Edition 1.8.9 версиясы. Бұрынғы версия. Сол үшін қазір бізде қазір мына осы инвентарымызда бізде көп зат жоқ, көп зат әлі қосылмаған бізде дейтін. Мына жерде мына бәрін толығымен бітем дегенше қанша уақыт кетеді дейтін. Еще ішіне дейін кіріп кеткен ғой дейтін. Есігінен кіріп кеткен ғой, есігі ашық мына кәдімгі. Жауып қойшы мына жердің барлығын. Так. Губка деген нәрсе арқылы кіріп не істейміз да біз әлі. Мына бәрін толығымен дейтін бітіру керек қой дейтін. Общем, достар дейтін, уже міне YouTube хаусты жан-жағы бітті, енді жан-жағы болғанда слишком жан-жағын емес, енді YouTube хаустың өзі біттім. Бірақ енді оның іші бар, әлі ішін істеу керек, ё-моё. Оған дейін ол ұзақ уақыт алды, кейін мына жерлерді істедім, қалған жерлерді істеп, мына губкамен істеп үлгермедім. Жаман да ғой мына су тасқын айта алмайсың ғой. Бізде енді қазір қатып жатыр Майнкрафт, қазір сәл қатып жатыр. В общем, біз дейтін уже орманға келдік. Ауылдың орман, бірақ ауыл мына жерде тұр ғой дейтін. Кәдімгідей уже мына жерлерде тұр дейтін. Уже қата бастады ғой бізде. Сәл жақындасақ қатады ғой уже. Онда істеп үлгермедім, онда осымен видеоны аяқтаймын. Ал сіздермен бірге мен болған Алпамыс KZ. Ал сау болыңыздар.